Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандылық Нияз Сүндеталиевке көмек қажет. Қарағандылық емханаларда өз еркімен қан тапсыру акциясы басталды. Күнде келіп тапсырады, бізде аптасына 6 күн, дүйсенбіде, сенбіде дейін келіп тапсыруға болады. Қыргүлдерін тозаңдандырып, сөлбілетін араның пайдалы балы тағы қарағандыда. Так, мне вот постудишь, что репу. Я хочу приложить вам реповый мед. И есть прокурс. Больше ничего. Қараған қаласында 8-ші Наурыз мерекесі қарсаңында төбелесте болған жас жігіт қайтыс болды. Шаһарымыздың мейрамханаларының бірінде көңіл көтеруге жиналған жастар отырысының соңы аяқ астынан төбелеске ұласқан. Нәтижесінде 23 жастағы Шыңғыс Жүнісов қаза болады. Оның жақындары марқұмның о дүниеге аттанғанына әлі сенбейді. Оқиға 7-ші Наурыз күні шамамен түнгі сағат 12-лерде болған. Шыңғыс Жүнісов достарымен сол кафеде мереке тойлатуға барған көрінеді. Көрші үстелде отырған келушілермен дауласып, соңы төбелеске ұласқан. Салдарынан жас азамат қатты жарақат алып, достары емханаға жеткізген. Дәрігерлер оның миына зақым тиді деп диагноз қояды. Алайда Шыңғыс емханада қалмай үйіне кетуді ұйғарыпты. Сонда біз рентген жасадық, екі проекцияда. Прямой боковой. Рентгенде ешқандай перелом оны көрінген жоқ. И лор врач кулагын көріп берді, ояқтан разрыв барабанный перепонки. Содан қан ақты деді. Кейін мен басын ауырған шағымды алды, бас айналып, құстым деді. Мен айттым, онда сенде черепно мозговый травма бар, сотрясение головного мозга, больницаға жатқызайық деді. Қайғылы оқиғаның ұрыс-керіске тұтануы ақ шараптың кесірі дейді куәгерлер. Өз кезегінде дәрігерлер болса жәбірленуші марқұм сол күні мас күйінде түсті дегенді айтты. Енді алған жарақаттарынан Шыңғыс Жүнісов қаза тауып отыр. Алайда артында қалған жақын туыстары мен достары жас жігіттің қыршын кеткеніне сенер емес. Гүлназия Мерханқызы, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық Нияз Сүндеталиевке көмек қажет. Төсек тартып жатқанына 2 жылдың жүзі болыпты. Миына зақым келген Нияздың бұл жағдайға тап болуына 1.5 жыл бұрынғы оқыс оқиға себеп болған. Төсектің төңірегін торумен 2 жылдан бері өмір сүріп келе жатқан Нияз Сүндеталиевтің жасы небәрі 22-де ғана. Еңбек етіп еліміздің көркеюіне өз үлесімді қоссам ба деген арманы алысқа самғап кеткендей. 2012 жылғы оқыс оқиға жас жігіттің өмірін төсекке таңып тастады. Нақты айтқанда Нияз 4-ші қабаттан құлап түскен. Я получается одним коленом залез на подоконник. Бір қолмен қабырғадан ұстанып, келесі қолмен терезені ашпақ едім. Санаулы секундтар ішінде не болғанын түсінбей қалдым. Міне осыдан бері 2 жыл болды, мүгедек болып қалдым. Оқиға орын алар күннен 2 апта бұрын Нияз Қарағанды мемлекеттік университетінің мемлекеттік жергілікті әкімшілік мамандығы бойынша диплом алған. 19 күн өмір мен өлімнің арасында жатқан жеткіншек өте ауыр жағдайда ауруханаға түсіпті. Ем жүргізу 2 айға созылған. Осыншалықты емдеу жүргізсе де еш әсері болмаған. Керісінше орнынан тұра алмай төсекке таңылған. Өз еркімен тамақ ішіп қозғалмақ түгілі мүгедектер арбасында да отыру мүмкін емес. Соңғы кездегі уқалап емдеу мен ауруды жеңемін деген ішкі түйсіктің арқасында Нияз ұялы телефон ғана қолдана алады. Бүгінде Нияз үшін ол айырылмас досына айналды. Основном друзья поддерживают, спрашивают, как дела. Вот Серик Жан написал, как дела. Қазіргі таңда Нияз басты қолдауды көмек достарынан алуда. Қолдарынан келгенше қол ұштарын созған олар ақша жинап дәрі-дәрмек алып беруде. Тіпті жиналып қайырымдылық кеш өткіземіз деген жолдастары түскен ақшаны Нияздың жеке шотына аударуды мақсат тұтып отыр. Әрине дәрі-дәрмек алу үшін. Когда мне про него рассказали, я сразу захотела. Мен алғаш Нияз жайында естігенде онымен көрісуді жөн көрдім. Бастапқыда қаржылай ақша жинап жүрдік. Барлық достар жиналып қайырымдылық кеш өткізсек дейміз. Шетелге баруда ойымызда бар. Барлығы да сәтімен болса дейміз. Қайырымдылық кеш ағымдағы айдың 20-шы жұлдызында Станиславский атындағы театрда өтпек. Жас жігіттің өмірі сіздерді алаңдататын болса, 8-700-390-7019 нөміріне хабарласуларыңызға болады. Саусақпен санарлықтай ғана қысқа ғұмырының соңғы 2 жылында 2 күн далаға шықпай телмірген Ниязға қол ұштарыңызды созуды сұраймыз. Ниязға жақын арада шетелден ем алу қажет. Ал Израильдегі жалғыз емханадағы ем шаралары 35 000 долларды құрайды. Қаржылай көмекке зәру Нияз Сүндеталиевтің денсаулығының қалыпқа келуіне жәрдем беремін деушілер болса, төмендегі банктік есепшотқа ақша аударуларыңызды сұраймыз. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Енді шағын және орта бизнесте бұрынғыдай сансыз тексерулер жүргізілмейді. Облыста кәсіпкерлік палатасы осыған байланысты арнайы бағдарламаның заңдық тұрғыда атқарылуына ықпал жасама. Кәсіпкерлер елбасының тапсырмасымен жарияланған мораторий жайында толығырақ келесі сюжетте. Елбасы шағын және орта бизнес ел экономикасының негізгі тірегі екендігін баса айтқан. Сондықтан да ақпанның 21-нен бастап алдағы 2015 жылға дейін кәсіпкерлер арасындағы тексеруге байланысты мораторий жарияланды. Үкімет әлемдік стандарттарға сай тексерісті дамыту жобаларын қарастыруда. Егер кәсіпкер заңды бұзбаса, салығын төлеп тұрса, ешқандай шағым түспесе, оны бекерден бекер неге тексеру керек? Ал кәсіп иесі жұмыс жүргізуде әлденеден қауіптенетін болса, қауіптенетін дүниесін сақтандырып қойсын. Биылғы жылы мемлекеттік органдардан шағын және орта бизнеске байланысты 217 тексеріс болған, 118 тексеріс үкімет тарапынан тоқтатылған, қалған 98 бақылау заңсыз жүргізілген. Сонымен қатар кәсіпкерлікті жабуда да 3 айдан 1 жылға дейін созылуда. Мораторийдің жариялануы кәсіпкерлердің өз бетімен кетуіне емес, керісінше осы жағдайды пайдаланып, кәсібінің заңдылық экономикалық тұрғыда қалыптасуына зор мүмкіндік туғызады. Енді бизнесті өркендетуге байланысты жаңа заңдық бақылау үлгілері дайындалып, келесі жылдың 1 қаңтарынан бастап жүзеге асады. Енді келесі жылдан бастап бір терезе жүйесі енгізілмек. Бизнесін жаңадан ашқандар түрлі мекемелерге жүгіріп, бұрынғыдай түрлі құжат жинамайды. Жергілікті жерлерде кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығы ашылып, жаңа кәсіпті бастауға арызын және қажетті құжаттарын бәрін сол жерге тапсырады. Кәсіпкерлік палатасы бәсекелестікті арттыруға ықпал жасайды. Бәсекелестікке төтеп бере алмағандар бизнестен өздері ақ ығысады. Ал заңды бұзғандар мемлекеттік органдармен және прокуратура арқылы тексеріліп, жауапкершілікке тартылады. Сонымен қатар, кедендік бақылауда заңды бірнеше рет бұзғандардың жолы жабылып, ал бар жұмысын жоғары деңгейде жүргізетін іскер жандарға қолдау көрсетіледі. Бұрынғы өмір қайтадан жалғаса береді деп ойлау дұрыс ой емес, өйткені алдағы мынау кризис тек қана Қазақстандағы кризис емес, бүкіл әлемдегі кризис әрбір кәсіпкерге болса да өзінің зиянын тигізеді деп ойлаймын. Сондықтан мәселе әсіресе қазақ кәсіпкерлеріне кішкене мықтылау, өжеттеу, білімді болса екен деп ойлаймын. Шағын және орта бизнесті жер комитеті салық санитарлық эпидемиологиялық орталықтардың толассыз тексеруі тоқтатылды. Егер тұтынушылар саудагерлердің жұмысына наразылық танытса, онда облыстық тұтынушылардың құқығын қорғау агенттігіне шағымдануға болады. Жаңабек Нәріп, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Донор қаны өмір нәрі. Қарағандылық емханаларда өз еркімен қан тапсыру акциясы басталды. Аталған іс-шараға қан құйылуына мұқтаж пациенттердің тағдырына немқұрайлы қарамаған төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері қатысты. Игі істі бастаған төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері балалар мен ауыр жарақат алған мұқтаж жандарға арнап отырған тәрізді. Күнделікті өмірде оқыс оқиғадан адам өміріне араша болар мамандар енді тағы бір қан тапсыру арқылы өлімге немқұрайлы қарамайтындарын байқатты. Зардап шеккен адамдарға көмек көрсету кезінде жаңағындай қан керектігін, басқанда көмек керектігін олар бірінші сол жағдаймен кездесіп, сол жаңағыларға көмек бірінші минуттарда көмек көрсету бойынша жұмыс жасады. Басқа адамдарға қарағанда жақсы біледі деп ойлаймын. Облыстық қан орталығында құтқарушылардан бөлек күн сайын қан тапсырамын деушілер саны ешқашан арылмаған көрінеді. Қан тапсырушылардың бірі Жақсыбек Ысқақов. Жылына зардап шегушілерге бір рет көмек көрсетуге еш қиынсынбаймын дейді. Как бы все нормально вроде так. Ну чтоб кому-то помогла моя кровь. Кому-то надо будет. Чего мы можем? Донорлық қан өмірдің нәрі екенін түсінер халыққа бұл орталықтың есігі әрқашан ашық дейді облыстық қан орталығының маманы Жазира Шабанова. 18-ге толған әр дені сау азамат қан тапсыруға ерікті көрінеді. Алайда оның өзінің медициналық көрсеткішке сәйкес шектеулерде жетерлік екен. Донор болуға қарсы жағдайлар ол соматикалық аурулар, инфекциялық аурулар, вирусты, бактериалды инфекциялық аурумен ауыратын аурулар да донор болуға болмайды. Күнде келіп тапсырады. Бізде аптасына 6 күн, дүйсенбіден сенбі күнге дейін келіп тапсыруға болады. Біз бүкіл облыстық медициналық ұйымдарды қанмен қамтамасыз етеміз. 100%, 100%. Сол себептен бізге үнемі өзіміздің қорымызды толықтырып отыру керек. Сол үшін біз осындай акцияларды ұйымдастырамыз.
Қан қорының барлық мұқтаждарға жеткілікті болу үшін ұйымдастырылып отырған акция бір адамның болсадағы жанын сақтап қалуға септігін тигізеді деп сенейік. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. 2015 жылға дейін Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің техникасы 32 миллиардқа қайта жаңғыртылады. Компанияның өкілдері есептік кездесуде 200 мыңнан астам тұтынушыларын осылайша сендірді. Сонау 10 жылдан астам уақыт аралығында кеншілер шаһарына электр қуатымен қамтамасыз етіп келе жатқан Қарағанды жарық жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде ең ірі компаниялардың біріне айналып отыр. Кеншілер шаһарының барлық кәсіпорындары мен жергілікті тұрғындары аталмыш орталықтың көмегіне сүйініп келеді. Сапасын ауыз толтырып айтуға қиын. Десе де сапалы техникаға біртіндеп көшудеміз, дейді мекеме қызметкерлері. Тіпті 18 маманды орта және жоғары оқу орындарында білім алуларына грант тағайындағанға ұқсайды. Инвестиция бағдарламасының бірден бір бағыты қайта жаңару. Тоқ желісін жаңғырту арқылы бірталай жұмыстар жүргізілді. Өткен жылдың өзінде 3 миллиард теңге бөлініп, жаңа жұмыстар іске асты. 230 мың тұтынушысы бар мекеме қызметкерлері 187 мың жаңа электронды құрылғымен қамтамасыз етіп үлгерген. Ағымдағы жылы барлық тұтынушысына жаңадан құрылғы орнатуды жоспарлап отырған көрінеді. Ал осы тұрғыда қарағандылықтардың көкейіндегі сұрақтар да қойылды. Оның бірі 2011 жылғы қуаты аз құрылғылардың ескілігі. Мысалы, Қарағайлы сызығында кеңес дәуіріндегі тоқ желісі әлі тұрған тәрізді. Каждый год закладывается капитальный ремонт этой линии. Мы выполняем этот ремонт. Он, к сожалению, тот регламент работы не компенсирует, не позволяет восстановить до первоначальных характеристик. И как уже Жан Владимирович сказал, мы рассматривали возможность строительства новой линии. Она, к сожалению, 15 миллиардов по деньгам тянет. Поэтому пока возможность построить новую линию. Бұл әрине сұрақтардың шеті ғана. Олардың барлығының шешімі табылады деп сендірді компания өкілі Нұржан Иманов. Гүлназия Мирханқызы, Төлеген Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық жастар балалар үйінің тәрбиеленушілеріне көмек көрсету шараларын қолға алды. Бүгін олар Таңшолпан балалар үйіне барып, болашақ мамандығын таңдауға және өз құқықтарын қорғауға үйретті. Аталмыш жетімдер үйіндегі балғындардың көпшілігі Саран қалалық гуманитарлық колледжінде оқығылары келеді екен. Таңшолпан балалар үйі 2003 жылдан бері жұмыс істейді. Қазіргі уақытта 107 баланы тәрбиелеп, үлкен өмірге үйретуде. Бүгін бұл жетімдер үйіне қалалық жастар ұйымының өкілдері арнайы келіп, елбасы жолдауының мақсатын түсіндірді. Сонымен қатар 9-шы сыныпты бітірген өрендерге Саран қалалық колледжінің мамандықтары ұсынылды. Жастар бастамашылды жанынан Қарағанды облысының әкімінің тапсырмасымен 2010 жылы балалар үйі түлектерін тәрбиеленушілеріне әлеуметтік бейімдеу қызметі ашылған болатын. Сол қызметтің негізгі мақсат міндеттерін орындау барысында біз бүгінгі шара бұл кешенді шаралар табылады. Біріншіден бұл кәсіби бағдарлау жұмысы, профориентациялық жұмыс. Аталмыш балалар үйі тәрбиеленушілерін көбі Саран қалалық гуманитарлық және техникалық колледждің мамандықтарын таңдайды екен. Себебі бұл оқу орны студенттерге арнап барлық жағдайды жасаған, ұстаздары да тәжірибелі. Колледждің дәл жанында жатақханасы да орналасқан. Үгіт-насихат жұмыстарын жүргізуге келдік. Бүгінгі Саран гуманитарлық техникалық колледжі бұл орталық Қазақстандағы киелі оқу орындарының бірі, 90 жылдан астам тарихы бар. Осы оқу орында жылдан жылға керегесі кеңейіп, бірнеше мамандықтардың түрлері ашылып жатыр. Оның ішінде былтырғы жылы орыс тілі әдебиеті мұғалім мамандығы қазіргі кезде ауылдық жерлерде өте қажетті мамандықтардың бірі. Таңшолпан балалар үйінің түлегі Құралай Смақова бастауыш пәні мұғалімі мамандығын таңдап қойыпты. Қазіргі уақытта армандаған оқуына түсу үшін бос уақытының көбін дайындық жұмыстарын арнаған. Бізге Абай Құнанбаев атындағы Саран гуманитарлық колледжден Сарандан кісілер келді. Олар оқу орындар туралы айтты. Маған бастауыш сынып мұғалімі болғым келіп жүрген, маған сол мамандығынап мен гуманитарлық колледжға түскім келеді, тоғыншын бітіргеннен кейін.
Осында игі шаралар әрі қарай жалғасын тауып, қаншама жетім балаларға көмек көрсетілмек. Талғат Қалиұлы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші қараған телернасы. Қыргүлдерін тозаңдандырып, сөл бөлетін араның пайдалы балы тағы Қарағандыда. Бұл жолы Кеншілер шаһарына сонау Башқұрт, Алтай, Қырғыз елінен бала келінді. Отандық өнімнен де кенде емес бұл базарлық. Әселдің мән-жайын дәмін татқан тілші баяндасын. Қарақұмық, жөке ағашы, балау және жабай бал. Барлығы көрмеге ара өнімнің 30 түрі қойылған. Құны да қалта көтерерлік. Ең арзан балдың келесі 1500 теңге. Пасека Калашников омарташылары табиғи таза жерде жүретін бал өнімдерін әкелген көрінеді. Дәмі тіліңде үйреді. Арасында отандық өнімдеріміз де табылады. Так, мне бы постуды, что мне рекомендуют. Я хочу предложить вам липовый мед и с прополисом. Очень эффективный. Хорошо, тогда я вас лучше не слипай, липовый, да? Бал барлық ауруға дауа, тіпті ұяшықтары да қалық емінде кеңінен пайдаланылады. Мұны дәрігерлерде мойындап отыр. Жарақатқа балтаңы өтісі жараның тез жазылып, тыртықтың тез бітуіне сеп. Сонымен қатар спортшылардың таңдаулы тағамы. Құрамындағы қуатты элементтер жаттығуда жоғалтқан күшті қалпына келтіріп, ағзадағы тепе-теңдікті сақтап тұрады екен. Қант диабетімен ауыратындар үшін табиғи бал қант алмастырғыш болып табылады. Ал тымау кезінде тапсырмас дәрі тамақтың бітелуін көздің ірі деп балшықтануында және өкпе қабынғанда пайдалансаңыз тез соғып кетесіз. Балды косметологиялық мақсатта да кеңінен қолданатындар бар. Бет терісін жұмсартып, терінің құрғауына қарсы пайдаланады. Шаштың түсуін азайтып, әжімдермен күресетінде көрінеді. Осындай сұранысы жоғары Ресейден әкелінген әселдің түр-түрін плазма сауда үйінен таба аласыздар. Это самый лучший иммуностимулятор. Самый лучший мед, то есть как бы он и отдельно принимается перга, а с медом он как бы двойное действие на организм, как бы лечебное свойство имеет. Вот, с прополисом мед очень хорошо для желудка, у кого язвенная жила, этот болезнь, для бронхита. В общем, вот мы как бы можем рассказать про мед, посоветовать. У нас акции идут на каждый купленный килограмм меда, килограмм в подарок. А любой мед тоже? Или... Нет, вот сегодня идет у нас расторопшин. А, каждый день? Хороший, определенный? Да, определенный сорт. Хорошо, спасибо. Бір келеге екіншісін тегін аламын десеңіздер, асығыңыздар. Тәттілер әлемінен құрғалмаңыздар. Келушілер үшін балдың дәмін татып, өз таңдауын жасау тегін. Оның үстіне мұнда дастарханға көрік берер түрік тәттілері де қойылған. Табиғи жемдер жеміс жидектерден жасалған. Ал шығыс тәттілері композициясында рахат лукум, нуга, парварда, ассорти сияқты түрлі тәттілері де сырқатыңызға дауа болары сөзсіз. Гүлназия Мирханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Тілшілеріміздің бүгінгі күнге дайындаған өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттар болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау жолды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықтар жүзі сүйгі ағайын.